الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد باولار نو الله көмегімен өткізіп жатқан сабағымызды ары қарай жалғастырамыз. Өткізіп жатқан кітабымыз ол النحو الواضح في قواعد اللغة العربية للمرحلة الابتدائية. Сол кітап бойынша келесі тақырып المبتدأ والخبر, яғни мұбтада және хабар. Яғни араб тілінде мұбтада деп қандай затты айтады және хабар деп қандай затты айтады, оны төменде түсіндіреді. Әл әмсилә әт-туффахату хулуатун, ас-сурату жамилатун, әл-жарю муфидун, әл-қитару сариун, ән-назафату уәжибатун, әл-арду мустадиратун. Енді төменде түсіндіреді. Әл-бахс الأمثلة السابقة كلها جمل وكل جملة منها مركبة من اسمين, والاسم الأول في كل جملة هو الذي ابتدأنا به الجملة. يعني айтат жоғарыдағы берілген мысалдардың барлығы сөйлемдер, яғни жумла المفيدة. Және барлық сөйлемдер екі есімнен құрылған, біреуі әт-туфаха болса екіншісі хулуатун. Осылай мысалдардағы барлық сөйлемдер екі есімнен құрылған дейді. Және оның біріншісі, онымен біз сөйлемді бастаған, яғни және оның біріншісі онымен біз сөйлемді бастадық дейді. Және оның біріншісімен біз сөйлемді бастадық, яғни әт-туфаха, ас-сура, әл-жарю, яғни біз осы бірінші есіммен сөйлемді бастадық. فهو لذلك يسمى مبتدأ. Сол себепті бұл есімді, араб тілінде мубтада деп айтады. Яғни сөйлемді бастап келген есімді араб тілінде мубтада деп айтады. Яғни сөйлемді бастап келіп ол мубтада болу үшін, яғни есім сөйлемді бастап келіп ол мубтада болу үшін басқа да ережелер бар. Оны қазір төменде түсіндіреді. الرايتات وإذا وضعنا إصبع على الاسم الثاني في كل جملة فأخفيناه عن نظرنا وقرأنا هكذا التفاح والسورة الجري, فإننا نتخير ونسأل أنفسنا ما شأن التفاحة وما شأن السورة وما شأن الجري. يا رايتات егер де біз саусағымызды екінші есімнің үстіне қойып қоятын болсақ дейді, сөйтіп оны көз алдымыздан жасырып тастайтын болсақ дейді, мысалға хулуатун дегеннің үстіне қолымызды қойып оны көз алдымыздан жасырып қойдық, ол ана жерде жоқ сияқты қалып, сөйттік те оқыдық ат-туфахату деп, ас-сурату деп, әл-жариу деп, сөйтіп бірінші есімнің өзін ғана оқыдық, екінші есімсіз оны біз екінші есімді көз алдымыздан жасырып қойдық та бірінші есімнің өзін ғана оқыдық. Егер сөйтіп бірінші есімнің өзін ғана оқып сонымен шектелетін болсақ біз ол кезде бір түсініспестікке тап болып өзімізден өзіміз сұраған болар едік. Яғни туфаха дегенде не айтқысы келіп тұр, және сура дегенде не айтқысы келіп тұр, мысалы жариу дегенде не айтқысы келіп тұр. Яғни біз ол туфаханың ісіне, суреттің ісіне, жаридің ісіне, яғни туфаха ол тәтті ма, әлде ащы ма, әлде шекі ма, әлде сол сияқты неше түрлі ойлар келеді. Сол сияқты суретке де сондай, сол сияқты жүгіруге де солай неше түрлі ойлар келеді. Енді айтады ары қарай, ولكن إذا رفعنا إصبعنا وقرأنا هكذا التفاحة حلوة الصورة جميلة الجري مفيد استفدنا فائدة تامة والذي أفادنا هو الاسم الثاني في كل جملة. يعني أرغيتت وهو الذي أخبرنا بحلاوة التفاحة وجمال الصورة وإفادة الجري, ولذلك يسمى
يسمى الاسم الاسم ولذلك يسمى الاسم الثاني خبرا. يعني айтат бірақта біз енді жаңа айтты ғой, саусағымызды қойып қойып бірінші есімді оқитын болсақ, өзін ғана оқитын болсақ, одан біз түсінбеген болар едік. Яғни алманың ісіне, жаңағы сүгіреттің ісіне, жүгірудің ісіне. Ал енді айтады, бірақта біз қол саусағымызды екінші есімнің үстінен алып тастайтын болсақ, сөйтіп сөйлемді тұрғандай оқитын болсақ, التفاحة حلوة دب. الصورة جميلة الجاري مفيد دب. صلي وقت مسق بس سليم دي جا مسال دا كل جن دي وقت مسق وندا بس وزمزج طولق بايدا طولق يعني معنالة سليم ألق ديت يعني طولق بايدا ألق وزمزج ديت وزمزج طولق пайдалық, толық пайда алдық. Яғни біз оның мағынасын толық түсіндік дейді. Ол сөйлемнің, яғни туфаха дегенде, оны туфаханың ісіне, сураның ісіне, яғни жүгірудің ісіне, оны біз толық түсіндік дейді. Және өзімізге толық пайда алдық дейді. Және ол сөйлемнің толық мағынасын берген, яғни ол сөйлемнің мағынасын толтырып, бізге түсінікті қылған ол не? Ол екінші есім дейді. Сол барлық сөйлемдегі екінші есім. Мынау хулуатун, жамилатун, муфидун деген осы екінші есім ол сөйлемнің мағынасын толтырған дейді. Хуа аллази ахбарана би халавати туфаха ва жамали ас-сура ва ифадати аль-джари. Яғни ол есім бізге сурет жаңағы алманың дәмділігі туралы, суреттің әдемілігі туралы және жүгірудің пайдалы екенін хабарлаған бізге сол екінші есім дейді. Және сол екінші есім бізге алманың тәттілігін, суреттің әдемілігін, жүгірудің пайдалы екенін хабарлаған. Уализалика юсаммал исму сани хабаран. Сол себепті екінші есімді араб тілінде хабар деп атайды. وإذا تأملنا آخر كل اسم من الاسمين في كل جملة من الجمل السابقة وجدناه مرفوعا. جنيتت жоғарыда осы барлық екі есімнің жаңағы жоғарыда келген барлық сөйлемнің ішіндегі екі есімнің де соңын қарайтын болсақ, соңғы харакатын қарайтын болсақ, барлығында оны марфуғын екен таптық. Яғни ат-туфахату дегенде марфуғын, яғни домма, хулватун дегенде домма, яғни барлығында да осылай екі есімді де барлық сөйлемнің ішінде соңын марфуғын күйінде таптық дейді. Енді бұл жаңағы айтып кеткендей мұпта сөйлемнің бірінші сөйлемнің басында яғни айттым ана бірінші есім ол біз онымен сөйлемді бастағаннан кейін оны біз мұптада деп атаймыз деді. Яғни енді бұл жерде айтып кеттік, мына біз төменде ережесін түсіндіреді, ол мұптада болып, яғни есім сөйлемнің басында келіп мұптада болу үшін оның басқа да ережелері бар деп. Енді сол ережесінің бірі ол мұптада болу үшін сөйлемнің басында келіп марфуғын болу керек. Яғни есім сөйлемнің басында келіп мұптада болу үшін ол міндетті түрде марфуғын болу керек. Ары қарай аль-қаида аль-мұптадау исмун марфуун фи ауали аль-джумла. Яғни мен де айтып кеткендей, мұптада ол мұптада дегеніміз ол сөйлемнің басында марфуғын болып келген есім. Сөйлемнің басында марфуғын болып келген есім. Соны ескеруіміз керек. Марфуғын деген затты ескеруіміз керек. Неге десең, сөйлемнің басында келген есімнің барлығы бірдей мұптада бола бермейді. Мұптада болу үшін ол міндетті түрде не болу керек? Марфуғын болу керек. Аль-хабару исмун марфуун юкауину мағал мұптадаи джумлатан муфидатан. Яғни хабар дегеніміз ол اسم مرفوع және мұптада мен бірігіп келіп сөйлемнің мағынасын толтырады дейді.
яғни сөйлемді жүмілені жүмілі мұфит қылады. Енді осы тақырыпқа байланысты, мұптада және хабарға байланысты жаттығулар. Тамринул ауэл истахридж күлі мұптадаин ва күлі хабарин менел жүмәліл әтия. Яғни төмендегі келген сөйлемдердің ішінен қайсыз мұптада, қайсысы хабар, соны біз шығаруымыз керек. Тамринул сәни يجعل كل اسم من الأسماء الآتية مبتدأ أو وأخبر عنه بخبر يناسبه. يعني төмендегі есімдердің барлығын мұптада қылып, оған сәйкес келетін жаңағы хабарды оған сәйкес келетін хабармен хабарлауымыз керек. Мысалға біз өзімізге қойдық: ас-саубу жадидун деп. Яғни ас-саубу деген есімді біз мұптада қылдық, оған сәйкес келетін есіммен одан хабарладық, жадидун деп. Осылай біз қалғандардың барлығына сәйкес келетін хабар қоюымыз керек, де сонымен хабарлауымыз керек мұптаданы. Тамрину сәліс, үшінші жаттығуда айтады: ижаал күллі ісмин минал асмаил атия хабаран ли мұптадаин юнасибуху. Яғни ең төмендегі есімдерді біз оған сәйкес келетін мұптадаға хабар қылуымыз керек. Бұл жерде талиун дегенде біз әл-қитару деп қойдық. Әл-қитару талиун. Осылай біз барлық есімдерді хабар қылып, оған сәйкес келетін мұптада қойып шығуымыз керек. Тамрин ур-рабиъ, төртінші жаттығу: қауин арбаа жумалин минал асмаил атия бихайсу тадау күлла мұптадаин маал хабари المناسب له. يعني төрт сөйлем қарастыруымыз керек. Біруін осы төмендегі есімдердің барлығынан, төмендегі әсмәлердің барлығынан төрт сөйлем қарастыруымыз керек. Біруін мұптада, екі келесін хабар қылып. Мысалға бұл жерде әл-хадид деген алатын болсақ, әл-хадиду мұптада қылатын болсақ, оған хабар осы жерден аламыз. Маадин الحديدو معدنون деп. Өстіп, қайсысына сәйкес келеді, біруін мұптада қылып, біруін хабар қылып, жүмле муфитке қоюымыз керек. Тамрину хамис, бесінші жаттығу: ижаал күллі фаилин минал жумалил атия мұптадаан ва ахбир анху бисмин юадди маънал фиили аллази фи жумлатихи. Яғни төмендегі фаилдердің барлығын, төмендегі сөйлемдердің ішіндегі фаилдердің барлығын мұптада қылуымыз керек те, сосын одан хабарлау және мұптада қылуымыз керек те, одан хабар беруіміз керек сондай есіммен фиилдің мағынасын беретін. Яғни мен жерде мысалға яфтарису ан-намиру, яфтарису намиру. Енді біз осы яфтарис намиру дегенде намирді, фаилді не қылуымыз керек? Мұптада қылуымыз керек. Сосын барып мағынасы осы фиилге сәйкес келетін есіммен хабарлауымыз керек. Мысалға ан-намир мұптада, яфтарис яғни муфтарисун деп айтатын болсақ, муфтарисун яфтаристің мағынасын береді. Хабар ан-намиру муфтарисун деп жеге қойғанбыз біз әл-факихату наадиджатун деп. Әл-факиха ол не? Фаил. Міне тұрған сөйлемде қазір фаил. Енді біз осын әл-факиханы мұптада қыламыз да, әл-факихату деп мінжедегідей таңдаджу деген фиилдің мағынасын беретін есіммен хабарлаймыз. Наадиджатун деп. Осылай қалғандарын жасайсыңдар. Тамрину сәдис: кауин хамса жумалин күллу жумлатин минха тәтәәләфу мин мұптадаин хабар. Яғни бес сөйлем құрастыруымыз керек, олардың әрқайсысы мұптада және хабардан құрылуы керек. Бұл жерде сияқты мұхаммадун муәддабун, осылай мұптада және хабардан құрылған бес сөйлем құрастыруымыз керек. Тамрину фил инша, енді бұл өзіміз қарастыратын сөйлем. Айтады: кауин хамса жумалин фи уасфи лмаи бихайсу якуну лафзу лма фи куллин минха мубтадаан.
яғни бес сөйлем құрастыруымыз керек. Судан хабар беріп, және мына ілмі барлығында мұптада болу керек. Әлмәу әзбун деп. Әлмәу әзбун деп. Біз мәні әлмәні мұптада қылықта оны одан оған сәйкес келетін есіммен хабарладық. Қауын қамса жумалин фи уасфи дәжәжә في وصف الدجاجة بحيث يكون لفظ الدجاجة في كل منها مبتدأ. يعني بس سلم قرصر الدجاجة أنا الدجاجة دين اسم دين خبر بيرتبط يعني وصف دين سوز يعني وصف دجاجة دجاجة دين خبر بيرو يعني وصنا صفات تب. Мысалы, әддәжәжә біз мұптада қыламыз да, оған сәйкес келетін есіммен оны хабарлаймыз. Яғни, әддәжәжәту сәминатун деп біз бұл жерде осы әддәжәжәні сипаттап, одан хабар бердік. Міне осылай бес сөйлем құрастырасыздар. Тамрин фил иғроб. Енді 8-ші тамрин ол иғроб. Дайсыздар, иншаллах осымен бұл сабағымызды аяқтадық Аллахтың көмегімен. Енді келесі сабақ әл-джумлатул фиилия. Бұл сабақты енді иншаллах келесі сабақ жалғастырамыз. Субханака аллахумма бихамдик, ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.